Құмды көлді қақ жарып, қиындық талай кездесті. Көз жеткісіз сардала, қалды жібек зарлана. Жер емес жақын аз ғана, елсіз саңырау даланың, кесе басып алабын, көгорай шалғын көк қалды, талай шаңдақ шөл қалды, неше биік дөң қалды, неше күндік арасы көз ұшында ел қалды. Бірнеше күн дегенде еліне аман келеді, сүйіншіге келгенде ат шапанын береді. Ел жұртын есен көреді, елін жиып той қылып салтанатын түзетіп, кемпір мен шал сағынып жолына қарап күзетіп, далаға үй тіккізіп, оюлатып безетіп, көңілі тасып Базарбай жасарып өңі жайнаған. Айттырғаның кім қызы жай жабдығын сұраған, қызын беріп ұзатпай қалайша бұлыс ойлаған. Төлегеннен бар сырды естіп бәрін аңдаған, болған істің бәрінде айтпасына қоймаған. Базарбайдай шалыңыз болашағын болжаған, отырып тағы қозғаған. Барасың енді қашан деп ақырғы сөзді баладан. Сонда тұрып Төлеген көп алдында сөз бастап, отырған жұртқа ой тастап, ақылға дана терең ой, талшыбықтай бұралып, құлпыра түссе сұрланып, берсеңіз бата тілегім, әкелуге келіннің қар суымен жүремін. Құданың аты Сырлыбай, 6 ұлы бар 6 ауыл, берген тәңірім тілегін. Табылды теңім іздеген, ел қаңғырып көздеген, үш арыстың елінен жер қалмады кезбеген. Қаз келуден қалдырмай жүргізіңдер тез деген. Ғашықтың оты жүректе қазандай болып қайнаған. 200 жігіт бересің, қаруын байлап сайлаған. Тілекке тәңірім жеткізсе, жүруге сонда ойланам. Базарбай сонда сөйлейді, сөйлегенде бүй дейді. Батамен саған берейін, бір тілегім бар деді. Сөз аяғы басылсын, келер күзге жүр деді. Болсын атаң тілегі, ел құрығы ұзын деп, тентектің жуан білегі. Халық сөзін мақұлдап, дұрыс дегені. Бұл сөзді естіп Төлеген, бәлен түген демеген. Бергенім қалың бекер деп, үйден шығып жөнеген. Бұл үстіне Базарбай қапа болып балаға, қалды деп сөзім далада, шамырқана шамдана, жиылған жұртқа таңдана, келген көпке сөйледі, ашулана, зарлана. Біреуің бұған ерсеңдер, жүретінін білсеңдер, ұстап әкеп бермесең тапсырдым тұзбен Аллаға. Бұдан кейін Төлеген сырын айтпай адамға, қараңғы тұман ой қылған, сен алмай мынау заманға. Өз ойынан бұрылмай, көптің сөзін ұғынбай, сезер деп жұртқа құбылмай жібек еске түскенде, жеңіменен жас сүртіп, көңілі шіркін төзе алмай, шалдан қорқып қалың ел айтқан сөзін бұза алмай, аттырманың керегін, алтын күміс бөлегін оңашалап тығындай. Жалғыз да болсам кетем деп, жібекке барып жетем деп, жұрт сөзіне бұрылмай, атам, анам азғырып, ерушіні жазғырып, бір еруші табылмай, апшысын елдің қуырдай. Мен сырымды айтуға, халқым маған сене ме? Бір қисайған кемпір шал, тілегімді берер ме? Айтқан сертке жетпеген, ер жігітке өнер ме? Халық айтқанда көнбеген, сөзіме менің көнер ме? Бәрінен көрген сөз тартып мен тәуірі дегенге, тоқтау салып бәрі де, шалдан қорқып ерерге. Төлеген жүрді жиналып, сырын ашпай көп елге, күндерден күн болғанда, шатын құстай талпынып, дайындалып тартынып, көк жорғатты байлатып, елден кетіп далаға, Сансызбайға сыр айтып, ойыншыны аралас, әл қуатым болдың жас, Сансызбайға қылдың аз, не көрмеді ғазиз бас. Сол кездерде төбеден қаңқылдап өтіп 6 қаз, қазды көріп Төлеген, Сансызбайға қарамай, көк жорғатты жабдықтап, қоржынды байлап сандықтап, Төлеген сонда жөнеген. Асып туған Төлеген, Жағалбайлы халқынан, жабдықтап атын мінеді, ер тұрманы алтыннан. Жолда сермей артынан, жалғыз өзі жөнеді. Бір ғашықтың зарпынан, қаздың даусын естіп, сабыр қылып тұрмады, дүниеге мойын бұрмады. Кетіп бара жатқанда, Сансызбай тұрып жүгірген Төлегеннің артынан. Мейірі түсіп басына, көзден аққан жасына, қу бауырды қия алмай, қайырылып келді қасына. Төлегеннің Сансызбай пәруана болды басына. Бала келді жүгіріп, аш күзендей бүгіліп, Төлеген тұрды кете алмай, көзінен жасы төгіліп. Көзінен ағып қанды жас, қандай қиын бауырлас. Төлегеннің сүйегі бордай болып егіліп, Сансызбай жылап келген соң, ат үстінен еңкейіп, көтеріп алып алдына, қабырғасы сөгіліп. Төлеген тұрып сөйледі, ау Сансызбай шырағым, жібексінді жеңгеңді әкелуге барамын.
жыламашы шырағым, сансызбай тұрып сөйледі. Жыламайын мен аға, өзіңдағы көкежан, көзіңнің жасын тый деді. Жылап отыр атанаң, сапарыңды қый деді. Жалғыздың ісі қиынды, ел жұртыңды жый деді. Сен кеткесін көкежан, кемпір шалдың қасында, өзім жалғыз өзім жас, болармын кімге сый деді. Бұл барғаннан келмесең, қобыз алып қолыма, тартармын сонда күй деді. Төлеген сонда сөйледі, сөйлегенде бүй деді. О, Сансызбай қарағым, көлге біткен құрағым, суырлы бозған пырағым, қабырғамда қанатым, жетегімде жанатым, қатардағы санатым, алмас қылыш болатым, артымнан ерген құйрығым, көрмей пенде қояма тағдырға жазған құдайдың. Не де болса бұйрығын, жыламашы шырағым, судан шыққан сүйрігім, жібек сынды жеңгеңді әкелуге барамын. Пендесін тәңірім қарғаса, қабыл болмас тәубасы. Басыма менің түсіп тұр ғашықтықтың саудасы, айтып кеткен жібекке болып қалды уағдасы. Үйде түзде болса да, жазудан адам құтылмас, басы жұмыр пендесі қай іске талап қылмайды. Бір бесікке кіргенше, адамзаттың жамбасы, Құдай салды басыма, пенденің жоқты шарасы, сорлы бозған пырағым, көрмей пенде қояма, Алланың салған сынағын. Тірі болсам шырағым, 7 айда қайтып келемін, ажал келсе шырағым, үйде болсам да өлемін. Амандық бер деп Алладан, шырағым сен де тілегін, кешірер Алла пенденің ғаслық қылған қатасын. Тілімді алмай кеттің деп бермеді әкем батасын. Басыма Құдай салған соң, тоқтай алмай барамын. Ғашықтықтың қапасын, қыз жібектің дертінен көрейін деп барамын. Бейнетті жолдың жапасын. Мен кеткен соң шырағым, кемпір шалға ие бол, ақылмен ойлап іс қылып, көзіңді кімге сатасың. Тілімді алмай кеттің деп батасын әкем бермеді. Әкемнен қорқып елімнен жалғыз жолдас ермеді. Ау Сансызбай шырағым, өзіңді Құдай жеткерсе, дайырлап қойдым бәрінде, ат тұрман сауыт жарағың, олай-бұлай болып кетсем, сенен өзге кімім бар? Алдартыңа қарағын, мұратыңа жеткізсін жаратқан сені бір Құдай, көк бурыл тұлпар бар, биыл құнан былтыртай, қас қылмаса Құдайым, мінетін атың саймасай, алтын балдақ ақ семсер, саған арнап соқтырып, салдырып қойдым қынапқа. Аш беліңе ілгейсің, ер қадірін білгейсің. Теңіңмен ойнап көлгейсің, бадана көзді ақ сауыт саған арнап соқтырып, будырып кеттім кілемге, он үстіңі кигейсің. Олай-бұлай боп кетсем, сенен басқа кімім бар? Асыл туған жібекті, еш жаманға қор қылмай, өзің алып сүйгейсің. Дегенге Құдай жеткізсе, жау жарағыңдайында, алтынды сауыт көбені, жау дегенде жайнатып, толғамалап қолың ал, қозы жаурын жебені, сапар тартып жол шықсаң, жолдасың жауға алдырмас, бас шығылғыл шегені, айтқаны болмас адамның, Алланың болар дегені. Бұл сөзді айтып төлеген Сансызбайдың бетінен 3 қайтара сүйеді. Жат қылды жалғыз иені жерге алып қойып інісін, қол ұстасып қоштасып, қош Алла деп жөнеді. Бектер мінер көк қасқа, шабалмаса ұр басқа. Батырлық байлық кімде жоқ, ғашықтың жөні бір басқа. Сансызбаймен қоштасып, Базарбай ұлы төлеген, белін бір буды тұрмасқа. Жайыққа қарап бет қойды, жан ермеді жолдасқа. Су жағалап жүргенде, 2 айлық жол алыста. Төтелеп жүрсе шөлі бар, жүрмек болып сонымен, Қаратаудың дөңімен, астындағы көк жорғат қиялай салды жануар, бауыздаудың бойымен, құмақтының құмымен, кеселі басты төлеген, шеттің шеңгел шөлімен, семсер түспей белінен, қоржынын артқан бөктеріп, сауытын алға өңгеріп, маңдайы қатып түнеріп, дамыл алмай үдеріп, астындағы көк жорғат теңселе желіп мүдіріп, көп ой салып көңілге, байлады басты өлімге. Түн ұйқыны 4 бөліп, ерте тұрып кеш жатқан, жетемін деп түн қатқан, шөлден қатып аңсаған, жапан түзде қаңсаған. Асуы қиын жер екен, шөл жазира ішінде, Қосаба деген көл екен, ұры кезеп қарақшы, мекен қылған жер екен. Төлеген сынды мырзаның соғып кетер жер екен. Атаңа нәлет Бекежан, баяғы 60 жігіт қасында, Төлеген келіп қалар деп Қосабаның көлінде жолын тосып жүр екен. Тап сол күні келмесе, азықтары таусылып, қайтып кетер кез екен.
Төлеген сынды мырзаның құланнан атты қодықты, жетемін деп зорықты арада неше қоныпты. Астындағы көк жорғат жайықтың алыс жолынан, неше бір күндік шөлінен 10 күндей ұдай су ішпей, шөлден қатып зорықты. Шаршаған соң атынан Төлеген мырза торықты. Жақындап суға келгенде, жетемін енді дегенде, қыз іздеген Төлеген шұбалған шаңға жолықты. Шаңға қарай салады, қасына жетіп барады. Алдынан шығып 60 жау Төлегенді қамады. Жау екенін білген соң жан-жағына қарады. Бесінде жаумен атысып, намаздыгер болғанша іркілмей кетіп барады. Аты еркін жеткен соң жау ортаға алады. Сол кездері болғанда астындағы көк жорғат шөлдеу менен зорығып басын жерге салады. Жау ортаға алған соң, атынан қайрат кеткен соң, Базарбай ұлы Төлеген Тәңірге қылды наланы. Батарда күнмен батайын, бұларды мен де атайын. Тым болмаса Құдай-ай, Бекежанды өлтіріп, жастығымды ала жатайын. Мұсылман болса бұл жаулар жақындап жауап қатайын. Атым шаршап бұл жерде, қайратым менің жасыды. Заулап жанған көңілім су сепкендей басылды. Жүгірмек өлім қылмаққа, 18-де алмаққа, жазып пен Тәңірі жасымды. Құдіреттің күшті Құдай-ай, алыстан жарға ғашық қып, әуреге салдың басымды. Тілекке кімді жеткізген дүние деген осынды. Бұл сөзді айтып Төлеген қорамсаққа қол салды, көп оғына жол солды. Садағын қолға алады, толғай тартып қалады. Зырқырай оғы кетеді, көп шектіге жетеді. Сілдіреген шетінен жетеуінен өтеді. Енді оғын алғанша, қорамға қолын салғанша, топтан шығып Бекежан от атуға оқ алған. Мылтыққа білте оқ салған, Төлегенді атуға жақындап келіп ол қалған. Мылтыққа білте басады, аруағы асады. Төлеген сындай мырзаның қанын судай шашады. Қой боғындай қорғасын ажал болып жабысты. Жігіт болсаң сондай бол, жібермеді намысты. Талықсып атта тұрғанда қолтығынан сүйейтін табалмады танысты. Бекежан атқан жалғыз оқ маңдайдан келіп ұрады. Алтынды сүйек Төлеген талықсып аттан құлады. Жаудың қылған қорлығай, балаға қылған зорлығай, жалғыздық түсіп басына жылауға әлі келмеді. Жанын өзі берсін деп, қиындықпен өлсін деп, алдындағы 60 жау анталап келді қасына. Төлеген аттан құлады, жатып естен танады. Бір мезгілдер болғанда көзін ашып қарады. Есін жиып алады, Бекежанды таниды, сонда жатып сөйледі. Бұл жібердім қалаға, бейсағат күн Құдая, мен шығыппын далаға, шығып едім жолықтым бұл секілді бәлеге, қарға құзғын жемесін, жасыра кет жүзімді, замандас едің жанаға, бұл жібердім бақшаға, қызыл тіл енді қақса ма, қарға құзғын жемесін, жасыра кет жүзімді, замандас едің жақсаға. Төлегеннің тілдері осы сөзге келеді, екінші сөзге келмеді, келіп тұрған жаулары не айтасың сірә демеді. Төлегеннің дүниесі 60 жауды бүгеді, 60 жерге бөледі. Төлеген мінген көк жорғат су ішіп алып қанып алғансың, мал опасыз деген ғой, Бекежанның астында ойнай бір басып жөнелді. Батқан күнмен қарайып, ах, дариға Құдай деп, жібекке сәлем дұғай деп, өз иманын өз айтып, жұлдызшыға Төлеген ақырет сапар жөнеген. Маңдайдан тиген жалғыз оқ желкеден ағып өтіпті. Иттердің қылған қорлығы, тағдырдың жазған бұйрығы осы жерде жетіпті. Ат тұрман сауыт құралы бәрі де жауда кетіпті. Айтып айтпай немене, сол секілді асылдар, қосыла алмай ғашық жар, кебіні жоқ, көрі жоқ, белгілі қалған жері жоқ, ит пен құсқа жем болып, мұратына жете алмай, бұйырған жерден кете алмай, арманда болып кетіпті. Қарайып Төлегеннің өшті шама, бұйырған жеріне кеп ақты ғана, айырып екі жастың махаббатын, араға болып шайтан көп дұшпаны. Жолында бір ғашықтың жапа шекті, бермесін жас өмірге мұндай кепті. Көк жорғат дүниесін бөліп алып, далаға домалантып тастап кетті. Сырласып, сыбырласып, мауқын басып, Бекежан мініп алған көк жорғатты. Ісіп кеуіп қабарып келе жатыр, бәрі де өз алғандай қыз жібекті. Опасыз сұм дүние деген осы, ат тұрман сауыт сайман бәрі бітті. Күшті жықпақ, көп жеңбек деген нақыл шұбалып неше бөлік елге кетті.